Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары. Студияда мен Ерзат Қасенбай. Абай облысының әкімі Нұрлан Нұранхаев Шар қаласына келіп, бірқатар нысандарды аралап, олардың жай-күйімен танысты. Сондай-ақ сапар барысында өңір басшысы жергілікті тұрғындармен кездесу өткізіп, бекітілген әлеуметтік-экономикалық дамудың жол картасы аясында жүзеге асырылатын жобалармен таныстырды. Шар қаласында жедел шешілуді талап ететін мәселелер жеткілікті. Бұл бағытта мемлекеттік орган өкілдері мен жергілікті азаматтардан құралған топ жұмыс атқарды. Нәтижесінде 2024-2028 жылдарға арналған әлеуметтік-экономикалық дамытудың жол картасы бекітілді. Ендігі жұмыстар жүйелі түрде жоспарға сәйкес жүргізілетін болады. Оны әзірлеуге жұртшылық пен қала тұрғындары да қатысты, дейді аймақ басшысы. Алдағы 5 жылда Шар қаласына жалпы құны 18,6 миллиард теңгені құрайтын 83 шара жүзеге асыру жоспарланған. Оның ішінде 78 шара республикалық және жергілікті бюджеттен қаржыландырады. Жалпы жол картасы аясында 18,6 миллиард теңгені құрайтын 83 шараны іске асыруды көздеп отырмыз. Оның ішінде 78 шара республикалық және жергілікті бюджет қаржысы есебінен атқарылады. Осы 5 жылда біз шағын және орта бизнеске, ауыл шаруашылығына инвестиция көлемін арттыру, өнеркәсіптік кәсіпорындарды модернизациялау, білім, денсаулық сақтау, спорт пен мәдениеттің дамуына әлеуметтік қолдау шаралары, жұмыспен қамту мәселесі, көлік инфрақұрылымы, қаланың эстетикалық келбетімен абаттандырылуына қатысты мәселелерді шешетін боламыз. Әрине жоспардан тыс жұмыстарды істелінеді. Бұл жөнінде өздеріңізді бұқаралық ақпарат құралдары арқылы хабардар етіп отырамыз. Барлығы ашық түрде көз алдарыңызда іске асырылады. 10 айдың қорытындысы бойынша қол жеткізген көрсеткіштер жөнінде қысқаша баяндайын. Өнеркәсіпте өндірілген өнім көлемі 1,3 триллион теңгені құрады. Ондағы жарма ауданның үлесі 261,4 миллиард теңге. Шағын және орта бизнес саласында ауданда 2603 субъект жұмыс атқарады. Оның ішінде 219 субъект немесе 8% Шар қалалық округінде жұмыс істейді. Жалпы жарма өңірінде тұрғын үй қамтамасыз ету жүйелі жүзеге асырылып жатыр. 2023 жылдан бастап бері 216 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Оның ішінде 8,2 мың шаршы метр жарма ауданында. Көп балалы отбасылар мен халықтың әлеуметтік осал тобына жататын азаматтарға 90 пәтер сатып алуға қаражат бөлінді. Сонымен қатар облыс әкімі азаматтарды жеке қабылдады. Барлық сұрақтарға толық жауап берілді және одан әрі іс-әрекеттер ұсынылды. Еркен Азайтқожа, Арлан Исаков, Әлібек Қылысбеков, ТВ-қалта, телеарнасы. Бүгін Семей қаласы Абай облысының өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында Абай облысының білім беру жүйесінің дамуы туралы баспасөз конференциясы өткізілді. Толығырақ әріптесім тарқатсын. 2023 жылы білім саласына көптеген өзгерістер мен жаңартулар енгізілуде. Олардың негізі қазіргі таңда балалардың білім сапасының оқу көрсеткіштерін арттыру. Сондай-ақ облысымыздағы сапалы білім концепциясын ұлғайту мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстардың алғы шарттарын баяндау. Енді атап өтетін болсақ, бізде бірінші бөлім ол жаңа мектепке дейінгі тәрбие және білім. Бізде облыс көлемінде 350 мектепке дейінгі білім беру ұйымы бар. Оның ішінде 25,650 бала қамтылған. Бұл балаларды қазіргі таңда бізде 2 жастан 6 жасқа дейінгі қамту ол 89% құрайды. Ал жаңағы 3 жастан 6 жасқа дейінгі баланы қамту 100% құрайды. Биылғы жылы біз қазір жыл соңына дейін тағы да жаңадан мемлекеттік тапсырыс аясында 2000 орын ашу жоспарда. Кезекте биылғы жылы бізде жыл басынан бері жаңағы кезекте 2500 бала бар. Енді жыл көлемінде ашылған жаңа ұйымдарымыз, ол жаңа 2 мектепке дейінгі жаңа балабақша ашылған. Ол жаңа Абай ауданында және бізде Семей қаласында 100 орынды қазір қамтып отыр. Енді жыл соңына дейін әлі де 2000 орында ашу бізде жоспарда.
Аталған жоспарды іске асыру жергілікті бюджет есебінен бөлінеді. Биыл облысымызда 2027 жылға дейін жоспар бойынша 2100 орындық 9 балабақша салу жоспарлануда. Енді орта білімге көшетін болсақ, бізде қазіргі таңда 308 мектеп жұмыс атқарады. Оның ішінде 6 ауыл жеке меншік мектептер барлығы 101 мың баланы қамтып отыр. Енді оның ішінде атап өтсек, бізде ауылды шалға жерлерде шағын жинақты 154 мектеп бар. Енді биылғы жылы бізде жаңашылдықтың бірі жаңа оқу жылының басында біздің президенттің тапсырмасы бойынша өңірлік университеттердің базаларынан мектеп ашу тапсырмасы болған. Сол тапсырмаға сәйкес орындау үшін біз биылғы жылы жаңағы Шәкәрім атындағы университеттің базасында Шәкәрім High School 10-11 сыныптарды оқытуға және де Бөкейхан университетінің базасында Абай IT School мектептері ашылды. Бұл мектептер қазір бізде 200 баладан 400 баланы қамтуда. 2023 жылы шағын қалаларда, аудан орталықтарында және ауылдарда мектептерді жаңғырту жобасы бойынша Абай облысы бойынша 50 мектеп жоспарланған. Облыстың білім беру ұйымдарында 2023 жылы қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша тиісті жабдықтар мен жарақтандыруға 905,2 миллион теңге бөлінді. Жалпы облыс бойынша білім беру ұйымдарында 12,357 камера орнатылған. Оның ішінде мектептерде 8,882, балабақшаларда 1,582, қосымша білім беру ұйымдарында 271 және колледждерде 1622. Облыс бойынша 24 қосымша білім беру ұйымы, контингент 17428 оқушы бар. Онда 639 үйірме және 149 спорт секциясы жұмыс істейді. Жалпы білім беретін мектептерде 31739 баланы қамтитын 1851 үйірме, 2315 спорт секциясы жұмыс істейді. Онда 34499 бала айналысады және қосымша білім берумен қамту 66238 оқушыны құрайды. Темірлан Ырысбек, Әлібек Қауысбеков, Арлан Исаков, ТВК, Алты арнасынан. Вандализмге жол жоқ. Осындай ұранмен Аманат партиясының жастар рухы жастар қанатының мүшелері Қазақстанның тарихи, мәдени және табиғи мұрасын сақтап, вандализмнен сақтауға бағытталған республикалық ауқымда акцияны бастады. Толығырақ әріптесім баяндасын. Соңғы кезде әсіресе қорықтар, табиғи саябақтар мен киелі орындарда орын алған келеңсіз оқиғалар туралы хабарламалар жиілеп кетті. Сондықтан тарихи ескерткіштерді сақтау мәселесіне қоғамның назарын аудару мақсатында, сондай-ақ туған жердің табиғаты мен тарихына жауапкершілікпен қарауды қалыптастыру үшін жастар рухы жастар қанаты ұлттық қазынаны қорғауға арналған акцияны бастады. Атап айтқанда белсенділер еліміз бойынша ескерткіштерді онымен іргелес аумақты тазартып ретке келтірді. Жастар осы іспен қатар туған өлкенің тарихын, дәстүріміз бен әдет-ғұрыптарымызды зерделеуге мүмкіндік алады. Енді бүгін көріп отырсыздар, біздің жастар рухы жастар қанаты бүгін бастауымен біз еко акция вандализмге жол жоқ аясында өзіміздің халықтың ортақ демалатын орнына келіп қарап көріп жатырмыз. Жалпы өздеріңіз білесіздер, Қазақстан бойынша осындай үлкен акция жүріп жатыр. Аманат партиясында қасындағы жастар рухы жастар қанатында бүкіл жаңағы Қазақстанның тарихи жерлерін, халықтың демалатын жерлерінде осы вандализмге жол жоқ аясында үлкен орындарды тазалап, жаңағы жазып кеткен жазуларды өшіріп көріп отырсыздар. Мына Көкшетауда халықтың үлкен демалатын жерінде қанша жерлерге әркім өздерінің аттарын жазып кеткен тарихи жерлерде, немесе жаңағы шашып кеткен, мусор шашып кеткен, осының бәрін біз халық боп, ел боп бірге тазалауымыз керек. Өткен жылы Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен Аманат партиясы 2-ші съезінде зайырлық тәрбие жобасы басталған еді. Жастар қанатының белсенділері мен жақтастары жоба аясында өңірімізде экологиялық акциялар өткізуде. Аманат партиясының жастар рухы жастар қанатының Абай облыстық филиалының төрағасы вандализммен тек күш біріктіре отырып күресуге болады деп есептейді. Бүгін міне вандализмге жол жоқ ұранымен Аманат партиясының жастар рухы жастар қанаты өздеріңіз білетіндей мына өлімнен де күшті ескерткіштің маңайындағы жалпы ескерткішті соның маңайындағы аумақты толығымен тазалау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мемлекет басшысы елге жерге жанашырлық ол адал азаматтың ең асыл қасиеті деп ұлттық құрылтайдың 2-ші отырысында атап өткен. Сондықтан осы өзіміздің тарихи, мәдени, табиғи мұраларымызды көзіміздің қарашығындай сақтап, оған құрмет көрсету біздің
парызымыз ретінде қараймыз. Сол себепті де біздің ғана облыс емес, барлық деңгейде осындай тазалық жұмыстары жүйелі түрде жүргізілуде. Біз өткен жолы бұл акцияны бастадық, енді ары қарай жалғастыратын боламыз. Бүгін міне осы жерде өтсе, ертең тағы да басқа осы Абай облысындағы аудандардағы және қаламыздағы қорықтар, тағы да басқа мүсіндер соның маңайындағы тазалық жұмыстарын жүргіземіз. Енді жастар болсын, басқа болсын, қызығушылықпен болмаса да жаңағы неше түрлі жазулар жазып кетіп жатады, қоқыс тастап кетіп жатады. Оның барлығы біздің тарихымызға деген құрметтің жоқтығы. Өзінің тарихын білмейтін, оған құрмет жасамайтын азамат ол болашаққа ешқашан қадам баса алмайды. Сондықтан да біз вандализмге қарсымыз және осы сұранысты ұстанып, тазалық жұмыстарын ары қарай күшейте түсетін боламыз. Дамыған өркениетті Қазақстанды құру халықтың қолында деп атап өтіп, атаулы бастаманы қала тұрғындары да қолдауда. Ну, смысл от этого не меняется. Люди здесь приходят, отдыхают. Адамдар осы жерде демалуға, жандарын тыныштандыруға келеді. Бір өкініштісі, ескерткіштерге әртүрлі жазулар жазу, қирату, ағаштарды сындыру сияқты бұзақылықтарды көреміз. Міне, осыған қарсы осындай акциялардың өтуі ол әрине жақсы. Егер бұл әрекеттердің түбіне үңілсек, бұның барлығы ересек үлкен адамдарға байланысты. Мен ең алдымен ересек адамдар жастарға үлгі болу керек деп санаймын. Осы жерден өтіп бара жатқанда 20 адамның игілікті іспен айналысып жатқанын білдім. Міне, бұл енді мәдениетті көздері ашық адамдар деп есептеймін. Бұл жандар өз еңбектерінің қадірін түсініп, бұндай қиратулардың дұрыс еместігін білетіндер. Мен бұл акцияның тоқтап қалмай, өз жалғасын табуын қалаймын. Ну, я сказал, это хорошо. Вот, по крайней мере, вот эти 20 человек, которые участвуют в уборке. Акция Абай облысы Аманат партиясының атқарушы хатшысы, Абай облысының мәслихат төрағасы, Аманат партиясының жастар рухы, жастар қанатының Абай облыстық филиалының төрағасы, сондай-ақ университеттер мен колледждердегі бөлімшелеріндегі белсенді жастардың қатысуымен өтті. 2-3 Вандализмге жол жоқ! Бізге берілген табиғаттың байлығы мен қоғамдық орындарды барша қала жұртын таза ұстауға шақырамыз. Аяулы Мұрахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, арнайы ТВ6 телеарнасы. Семей қаласының мәслихат депутаттарының және қала тұрғындарының назарына 2023 жылдың 9 қарашасында сағат 15:00-де Семей қаласы мәслихатының кезектен тыс 12 сессиясын өткізу жоспарланған. Өткізілетін орны Семей қаласы Мәңгілік ел көшесі 4, мәжіліс залы 309. Ұсынылатын күн тәртібінде Семей қаласы мәслихатының 2022 жылғы 20 желтоқсандағы нөмірі 37-260, Семей қаласының 2023-2025 жылдарға арналған бюджеті туралы шешіміне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы. Сондай-ақ Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласының мәслихатының 2015 жылғы 18 наурыздағы нөмірі 38-210, Семей қаласы мәслихатының 2014 жылғы 31 наурыздағы нөмірі 28-150 әлеуметтік көмек көрсетудің, оның мөлшерлерін белгілеудің және мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттарының тізбесін айқындаудың қағидаларын бекіту туралы шешіміне өзгерістер енгізу туралы шешімінің күші жойылды деп тану туралы. Сондай-ақ Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласы мәслихатының 2017 жылғы 18 қазандағы нөмірі 19-121 әлеуметтік көмек көрсетудің, оның мөлшерлерін белгілеудің және мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттардың тізбесін айқындаудың қағидаларын бекіту туралы. Семей қаласы мәслихатының 2014 жылғы 31 наурыздағы нөмірі 28-150 шешіміне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы шешімінің күші жойылды деп тану туралы. Сондай-ақ келесі Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласы мәслихатының 2018 жылғы 15 маусымдағы нөмірі 27-176 әлеуметтік көмек көрсетудің, оның мөлшерлерін белгілеудің және мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттарының тізбесін айқындаудың қағидаларын бекіту туралы Семей қаласы мәслихатының 2014 жылғы 31 наурыздағы нөмірі 28-150 шешіміне өзгерістер мен толықтыру енгізу туралы шешімінің күші жойылды деп тану туралы. Сондай-ақ Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласы мәслихатының 2020 жылғы 3 наурыздағы нөмірі 49-336 әлеуметтік көмек көрсетудің, оның мөлшерлерін белгілеудің және мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттарының тізбесін айқындаудың қағидаларын бекіту туралы Семей қаласы мәслихатының 2014 жылғы 31 наурыздағы нөмірі 28-150 шешіміне өзгерістер енгізу туралы шешімінің күші жойылды деп тану туралы. Сондай-ақ әртүрлі тақырыптардағы отырыс өтеді.
Осымен бүгінгі жаңалықтар легі тәмәм. Жағымда жаңалықтарымыз көп болсын. Аман, сау болыңыздар.